есептер шығару тақырыбы мақсаты келтіру формулаларын қорытып есептер шығару. Табағымыздың жалпы мақсаты келтіру формулаларын тұжырымдап есептер шығаруда қолдану. Дәптеріңізді ашамыз. Бүгінгі күнде жазамыз. Бала жалпы бұл наурыз айы бізде құндылықтар қандай ай еді? Жоқ, қандай құндылық? Тәуелсіздік пен отаншылдық айы, иә? Аптада ең сөзі қандай? Tәуелсіздік сөз ғана емес, және оқушылар ұлттық жауапкершілік, иә? Bana үй жұмысын тексерейік. Үйге қайта ұсына бермеңіз. Тексереміз. Бір-бірімізді көршіңді тексер, әдісімен тексереміз. Бағалау аппараттарын тапсырайық. Сіздерге әр топ басшысына мұнда аты жөндерді жазып, бағалап отырамыз. Мұнда топ басшысы Кәусар деп үшінші топта Толғанай. Үй тапсырмасына 6-1 есепті беруге болатынымыз келтіру формулаларына шығарып. Жалпы балл 2 балл. Дискриптор бойынша келтіру формулаларын біз қолданады. Екінші тригонометриялық функцияларды канвастың ширекке байланысты анықтайды. Бір-біріңізбен алмасып тексеріп жалпы балды топтың басшысына айтамыз. Барлығымыз ортатпай жұмысын адрес болу. Не болдасың? Адрес болу. Неге? Тексер болып па? Балдар енді біз өткен тақырыпты ескеріп тұрайықшы. Сіздермен платформада ойын ойнау арқылы. Қазір мен сіздерге алдында айтқан болатынмын. Келтіру формулалары жалпы негізі жаттауға келмейді, оны бәріміз білеміз. Ол үшін сіздерге алдында үйреткен болатынмын, ана бізде толық шеңбер деп алса, шкалалық градус. Яғни 0 градуспен шкалалық градуспен 180-де бізде таңбалар қандай ауыспайды, басымызды. Одан кейін 90 градуспен 270-де басымызды дегенде таңбалары ауысады. Ал бізде ширек мәндерді біз білеміз, синуста, косинуста, тангенс пен котангенсте қандай болатынын білеміз. Плюс синуста, косинуста керісінше x өсі, ал котангенс пен тангенсте бізде білеміз синус пен косинустың біріне формуласын береді. Жарайды, ендеше ойынға кім шығар? Келіңіздер, қайымызбергілі тапсырмасы. Артықтан біраз шықпайды. Кім шығады? Әр топтан. Келіңіздер. Келіңіздер ғой. Нәтижесінде бұл. Бастаймыз, Бірінші қаңтарды
Sinüs pi bölüngen 2 konulan alfadan kaç var? Pi bölüngen 2 var. Sinüs kaç yapıyor? Sinüs pi bölüngen 2 diye kosu alfada. Kaç var? Kosinüs alfa. Kosinüs alfa diye kolay yaparım. Koyabiliriz isteyeceğim ben. Şuradan. Arkadaşlar, kaç şey pi bölüngen alfa. Pi azal olan alfa. Senin tarafından fotoğrafı oturabilirim. Tabii bakıyoruz. Çok question sen de bir sosyal altı var. Sinus yakın pi. Yakın pi diyorsanız valla şıral ya. Sinus yakın pi'de bir kançaları sıkıntı var. Sinus alfanın müziği var ya. Şıral tutarsa ait koya bastım ya. O ağus baydı ya. Gerisi pardon. Gerisi. Kavsaksınız. Kolay. Aynen. Buradan gidelim. Hepimiz şuradan buradayım. Hadan gelmiş. Bir bölge yeter. Bir kuş yetim kırarız. Ne göstereyim? Hadan gelmiş. Bir kuş yetim kırarız. Tak. Hadan gelmiş. Bir kuş yetim kırarız. Kaça bolar? Ya. Sinüs pi kosundan alfa. Minus sinüs alfa. Hangi? Fixedik ya. Gelirse sizce şirket yaptırma. Şirket yaptırma 10 tane ders diye 4 yaptırmadan sonra bu hafta sizce 1 minus 1 diye de şirket yaptırmadan diskret kararlanan gibi diskret konu olandır kullanağımız trigonometri aslında şirikli balanslar. Aynı basında bizde rasyonla balansı kilise bu bir graduslu şamana balansı disiplin diyelim. Bu tane ben başlıyorum. 5 minut, 5 minut. Bunlar bir şey olsa kazanç satıyorlar. Çalışacağız. Buradan. Hiçbir bölüm yapıyor. Yani işin orduna yaklaşan cüstifiyenin ben bu boya diye. Bir kuşluk bol baş kuşluk. Evet. Bu gradusluk ben niye şartın gradusu aldım var.
Мысалы 300 градуста 360 деген сияқты жарай ма? 240 градусқа да 270 градусқа келтіріп алыңыздар. Түсінікті ма? 180-ге бір-біріне жақын тұрған градуста аламыз, жарай ма? Болды па? Болсаңыздар, енді басыңыздар. Алдарыңызда тұрған қоңыраудар. Бірінші топ аяқтады. Екінші, үшінші топтар болды па? Келесі толғанай. Енді әрқайсымыз өз есебімізді, өз-өзін бағалау бойынша тексеріп шығамыз, иә? Келесі ретте бізде жауаптар беріп тұр. Бірінші есепте жауабы 135 градус, ширек, екінші ширекте, яғни 10-ға жауабы тұбырасына 2-ден тек. Екінші есепте тұбырасы 3 бөлінген 3-ге тең. Үшінші есепте -2-ден 1-ге тең. Өйткені бізде екінші рет 180 градуста болды деп таңбасы ауысады, яғни таңбасы ауысады және ширекке байланысты теріс болады. Келесі 300 градусында жауабы -1 бөлінген 3. Бағалда топ басшысына балдарымызды айтамыз. Топ басшысына бағамызды айтып тұрамыз. Әрқайсымыз дискриптор бойынша жауабымен сәйкестендіріп тексеріп шығамыз. Жауаптарын айтып, бал бойынша мына жерде екі балл береді. Бір балл болса, жартылай шығарса, бір балл береді. Шығармаса 0 балл. Тексеріп болды ма? Келесі, бала енді жаңа бізде платформаға шықпаған қандай келесі бір ойын бар бізде. Кім шықпады? Бірінші топта кел, Диана. Ойынды бастаймыз. Тангенс 2π. Тангенс 270 градуста. Синус тангенс 180 градуста. Тангенс 180 градус. Тангенс 270 плюс альфа. Тангенс 270. Косинус 270 плюс альфа. Hatta WhatsApp'tan şart var mı? Arman, akil adım. Alikan жаңағы 90 градуспен 270 градуста 180 мен 360-та бізде ауыспайды. Радианы сан градуспен айтып тұрамыз. Жарай ма? Косинус пи бөлінген микроюнит. 90 градусқа. Косинус 90 градуста. Катангенс 90 градуста. Unutmayın oluyor 90 gradus'ta. Hadi alıştırabiliriz. Sinüs pi bölüngen 2. Bizde 90 gradus'ta. Sinüs 90 gradus'ta. 90 gradus'ta mı? Kosinüs 90 gradus'ta. Katan bir
180 16 gradusda. Minus kadan gelip 16 gradusda. Hangi 180 gradusda? Minus Cosinus Cosinus Yıkıcı alfadır, yıkıcı alfadır. Birisi hangi yıkıcı sırasıyla hangi yüz katı kilit bağlayacağız. Birisi kosinus 90 graduslar. Kosinus 90 graduslar. O zaman diye birisi hangi yıkıcı graduslar? Minus 200 gradus var. Kosinus minus olamaz minus. Çilek bitkilerimizde çilekte aşağıda hangi var? Minus 22 yani kosinuslar graduslar. Kosinuslar var. Nasıl? Birinci ballar rıhtuşumuzda Türkiye hatta korkuyor arkadaşlar görmeyin alçaklara var kimse karaylar maksimala sürdürüldü. Alfa buruşu 41 gradustan kişiyi boğazında yıkıp sigalametre napnitkalarda girecek. Tuttu mu? 41 gradustan kişi oldu. Tamam. Bu şoplaşımız böyle bir şartlarımız var. Dışkıyımız, dedikiyumuz, böyle bir şartı var. Böyle bir şartı var. Dışkıyımız, dedikiyumuz. Böyle bir şartlarımız var. Ne? Kendini formulası. Sonra anlatacağım. Biz Trabzon'dan işte yedi falası. Tamam. Biz minut birliği Description'da zot biz şunun biz şema biz şunun biz bence namsak olan aziz olan kendisi koşuşu Türkiye yani Najib'de məni kadar məni hissettiğini istersin. Sol məndən bize 41'den kişi oldu. Sıkıntı mı? Ya. Siz azaytın kadar mənin cazası oldu. O жерде 45 gradustan kişi bolғанда sizlerden maksatlarınızın ardından ise bence bir tur çubukta balkan şamalı. Mineki. 317. bitti açsanızda kitapta erkaysının ben bir çubukta alıp verir. Tuttu mu? Sizlerden kanday ben çıktı sonu жазып қалыңыздар. Çubukta жазудың қажеті жоқ. Негізі sizlerde көп жағдайда сыныптау келмейді. Түсінікті ма? 5 градустан кіші етіп аласың. Жоқ, болды. 12 градуспен қалды. Məndən 45 gradusdan kişi oluşuyor. Sen 5 minut var diye 20 ölçüde ayaklarda zıppı yani erkeksin hayır getireceğim şeyleri. Tosun topaçlar, sat koymamış, kanka düz bal bozduğu İngilizce, değil mi? Hep böyle baldan.
Bu жалпы жұрттық жұмыс осы жеке тапсырма осы жарайсызда қайта өтуде екінші топ аяқтады. Осы тапсырмалардың барлығын сіздердің кітаптарыңыздан алдым. Оқулықтар. Жарайсыздар. Келесі болды балалар уақытқа қараймыз. Барлығымыз аяқтап қояйық. Cevaplar geçmiştir. Біріншіден сіздер жауабы 168 градуста минус 12 шығады. Шықты. Келесі 123 минус 33 градус. Келгені сіздер қайғамыз теріске қарай кетеді, иә? Келесі 174 градуста 6 градус. Қайғамыз сіздер тағы да теріс болады. Келесі 263 градуста сіздер 7 градус болады. Одан кейін 380 градуста минус 20 градус болады. Дискриптор бойынша бағалағанымызда көп басшысы. Сыныптағы барлық оқушыларды бағалау парағынан қойып шығайық. Келесі балалар бізде жұмыс істің қолдан әдісі бойынша жалпы балалар келтіру формулалары бізге не үшін қажет? Қолдану үшін. Келтіру формуласын өзі атайды тұрғандай белгілі бір қай градустарға келтіресіз сонда? 30, 45, 90, 80, яғни біздегі тригонометриялық функцияларда берілген градустық мәндерге келтіріп алады екенбіз. Енді қарайсыздар, әр топқа тапсырма беріп, функционалдық сауаттылыққа байланысты бірінші топқа өмірмен байланысты құрылысшы үйдің шатырының бұрышын есептеп жатыр. Бұрыш 150 градус болды дейді. Демек сіздер косинус 150-ді табамыз. Екінші топ сіздерге қолданайық. Екінші топ сіздерге жол бағыты, ұшақ бағытын есептегенде 120 градус болды. Яғни сіздер синус 120-ны табамыз. Мына жерге сіздерге парақ бердім 120, синус 120. Таба беріңіздер. Уақыт үшінші топқа тау биіктігі. Географтар таудың өлшегенде 210 градус шықты дейді. 210, яғни косинус 210-ды келтіру формуласымен табасыздар. Түсті ма? Тақтада дискрет бұрышы 180-90 градусқа келіп аласыздар. Шымкентке байланысты формулаларын атаңыздар. Оның табандарына ашарыздар. Бірінші топ. Тақтаға жазамыз. Үшінші топ. Сіздер шықты ма? Асылжан жасын шықтақтан. Асылжан таңдаған. Көреміз тексеріп. Бірінші толық бір-бірімізді тексеріп жарай ма? Осы тұрақсыдағы мәні бізде бірінші шөлінге көші. Келіп айырды.
Bir-birimiz qo'llab, fikr bo'lsa, hozir javob ber. Так, birinchi topda ko'chiradi. Yana sizlar 30 gradusdagi mayda temperaturaga tushirgan yerga turib, biroq shirinlikka baylanishda bir tekshiringiz qanday bo'ldi? Sizlar 180 gradusda qaranglar, sizlar oldingizga qanday qo'yib qo'ya. Bu sizlar qo'shingizda, mana 180 ga qarang. Sonra sizler vatanga minus sizlerga voltdan bajarsangiz. Ya minus qo'yish kerak. Tamam. Sinus 20 gradus qayerga ketdi? Sinus 20 gradusda hangisine qarangsa sinusdir. 20 gradus deganimizda 180 ga shaqinga, tamam bizga qanday? 10 bas, ya, 10 bas. Kelesi shunchaki 10 gradusda kosinus ga qanday? Minus bo'ladi. Minus bo'lgan kerak. Undan qama ters bas. Minus qo'yib zamasdik. Qanchasini istaymiz? Qanchasini istaymiz? Uchinchi. To'g'ri, aynan qanchasini istaymiz? Minus bo'ladi. O'йткені kosinus de üçüncü şirekte tangba ters tangba bo'ladi, ya 180 ga. Cevap ben kesinlikle. Bak bu da yazmadık mı var mı? Rasbazda kesinlikle cevap ver. Her topla kesinlikle. Birinci topla dışpa. Ya durasta deneyika çıktı ya. Sinus 20 gradusda praktiş bölge yeka. Yani durus. Üçüncü topla durus. Yani biz осы берілген өрге байланысты келтіру формуласына келтіріп алып, олардың тригонометриялық мәндерін есептеп тапсырамыз. Келесі енді бала бізде ойын сәйкестендіру кім шықпады? Тағы осы келтіру формуласынан сәйкестендіреміз. Bölü olarak ya tangensке азамат çıksın. Тангенске так. Hangi 180 gradusda o zaman tutmayma. 180 gradusda ayna ya. Ayna. Hangi geçmez mi? Yok ya. Koyuyoruz. 180 gradusda. Tam bağlar. 25 gradusda uzay çıkarlar. Hangi nerede uzay? Hangi şirik bayrakta bir test formu oluyor. Tamam. Sağda. Koşun sağdadır. 180 plus alfadır. Koşun 180 plus alfa. Minus
Yok, tangbası minus olmay mı? Plus kola. Bir auspayda. Auspayda o biraz tangba şey, tangba. Şirin değil, tangba. Minus olmay mı? Minus koysun sen. Buna şey diye. No. Minus bulama, plus bulama. Ay, o da minus bulama. Evet, bu ya. 90'dan ben 120 ama 120 bak. Ben sana 90 gradüs'ta 120 bak. Geriye ya. Benim şu an sağlıkta Birisi boş 90 plus alfada plus o yüzden 90'dan ben 120 var 90'dan Yunus alfa ya Yunus tangbası Yunus bola tangbaga nazar oynatsa Yunus alfa Yunus alfa değil abi. Tangbası olmaz Yunus 90 gradüs Bence kavga. Hatta ki 180 gradüs'ta. Ben de gireyim mi? 180 gradüs'ta. Çok girmeydi. Bırakmak ben benim adım. Yüz koysa Ana aslında minus alfa plus alfa digitlerden karakterler. Böyle minus alfa digitlerden значит Doğru karayı plus alfa ise bulay. Saat diline karamalar sürekli olur mu? O zaman fikseli bir ikram olmaz. Hayır, bu bir şart da bize yok. Yani da iyi görgü Diğeri soru. Tamam, şöyle ya. Ya Size de bir bir çıktı. Ben de Avustralya açacaksa da bırak buna şirin tanımaya koy. O da şirin tanımadan gidecekse. O şirkten karar plus alfa gitmiyorsa buraya kadar. Bozuk gider. Minus alfa gitmiyorsa ne yapar? Arka kadar gider. Yani bir şirkten tamam ol, hiçbir kadar gider. Al, bir şey olsa birge kadar gider. İşte zaten da ders olay. Toğuk şiir ağızdan koyuyor. Arka plus minus alfabet. Bakalım o durumlar. Toplu çıkardı. Toplu çıkardı var ondan konuştular. Bak burada başlayacağım dikkat. Ayman'da üst bal koyun. Dostum kımşıkta. Bak baba. Ali Kan var. Azamat var. Bu şart. Baba nasıl koyuyor? Niye zaten? Geri balans verince karakter adamın geri balansında nasıl masraflarına cevap verir de canım mı? Şimdi de cevap geri balansına şimdi cevap masraflarına cevap verilmez. Hatta var
Ortadan turgan sұрақтарға жауап беріңіздер, аты жөнді. Былай, сізге бүгінгі сабақта не қиын болды, қандай жұмыс өте оңай болды. Және жұмыстардың қай түрлері сіздерге жаңағы топтық жұмыс, жеке, одан жұптық немесе платформадағы ойындар қайсысы сіздерге ұнады? Осы жазамыз. Сосын қай түрін жеткізілуді. Яғни осы сабақта сіздерде қай ойынды басқа жағынан көргілеріңіз келеді. Мысалы, функцияларды ширектен көп қателестік қой біз, соны өз ойларыңызды жазыңыздар. Қазір бағалау парағында мен күнделік кезекті ашамын. Оқушыларды айтқан кезде топ басшысы маған балын айтып отырыңыздар есептеп, жарай ма? Бүгін сабақта кім жоқ? Бегімнің сосын Арушан жоқ, Аяужан қайда? Сұранып кетті ма? Аяужан? Аяужан сұранып кетті ма? Арушан сұрақ кетті ма? Бегімнің ше? Одан сұрақ кетті. Топ басшылары бағалаймыз, бағаларымызды шоқытты шығарыңыздар. Асылжанда қанша балл? Қазір 8 балл. Шынайы түрде жауап береміз. Дианада қанша балл? 10 балл. Мақпалда қанша балл? Мақпал 7 балл. Ая Әмірханда қанша балл? Рабиға 8 балл. Эльмирада 8. Шынайы балл қоямыз, топтық жұмыстар, белсенді қатысып отырды. Андубашта неше бар? Алиханда кер байланыстарыңызды беріңіздер. Атамай Досжан 7 бар. Толғанай Кәусар Сабина 9. Арман Алихан Арманда 9. Алиханда 8. Рабиға 10. Неге таңде бағалар қойды? Үйге тапсырма 663-ші есеп. 663-ші есеп үйге тапсырма. 663-ші есеп. Azı erse basa çıkan çiğlerin allaştığı mümkün. Bir bayanlarınızı saçlarınızda, bağlar kasıklar.